Балалар, сабағымызды бастамас бұрын бәріміз орнымыздан тұрып амандасып алайық. Кездессе көшеде таныс емес демейміз. Ата әже көшеге сәлеметсіз бе дейміз. Жақсы балалар, енді сабағымызды жақсы көңіл күймен бастау үшін бәріміз шаттық шеңберіне жиналайық. Oldu bu, bәріміз танымай қоя. Ал, бастаймыз. Бір шаңырақ астында тату тәтті тұрамыз. Бірге ішеміз астыда, бірге сайран құрамыз. Қуанамын мен де, қуанасың сен де, қуанайық достарым, жарқыраған күнде. Өте жақсы. Балалар, енді мына лентаны жібере қойыңдар. Кәне, екі түс бойынша сары түс ұстағандарын бір топқа бөліп отырыңдар. Ал көк түс ұстағандарын бір топ болып отырыңдар. Кәне, кеттік, отырамыз. Жақсы, отырыңдар. Көк түс ұстағандар. Жақсы. Ендеше топқа бөлініп болса, топтың атын білу үшін қазір мен сендерге ашыққа тұсынан бұның ішінде әріптер бар. Әріптерді құрастырсаңдар, сөз шығады. Сол сөз сендердің топтардың аттары болады. Тез құрастырыңдар. Тез құрастырыңдар. Жақсы, алшы. Жақсы, сендердің топтарын алша, сендердің топтарын арша тобы болды. Топтардың аты белгілі болды. Ендеше бәріміз бері қарап мені тыңдаңдар. Бұлттар көшіп, жерге төніп, дымқыл тұман басады. Шөп сарғайып, өңі тайып, дала сұры қашады. Бой жаза алмай, ойнай алмай, денең мұздап тоңады. Балалар, айтыңдаршы, бұл қай кезде болады? Көз мезгілінде, дұрыс айтасыңдар. Ендеше көз мезгілінде далада қандай өзгерістер болады? Жапырақтар сарғаяды, жаңбыр жауады, күн суытады, найзағай болады. Ендеше балалар, бүгінгі оқу қызметіміздің тақырыбы көз береке, көз мереке деп аталады. Қазір екі топқа бірдей тапсырма, алша тобына да, арша тобына да көз туралы өлең оқу. Ендеше алша тобынан бастайық. Сыз бұлтты сіз суық қаптайды аспан, көз болып дымқыл таман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап бие қашқан тай жасқа. Жасышып, бәшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес жүгірмес, бала шулай қайыршы, шал кемпірде түсіп кетіп, жапырағына айырылма ағаш қурай. Жақсы, келе ғой. Үйге жүзін пістеді, қиярса қанар асады, қияр қанығы қанғарды сәдіз, дүкендерге түседі. Дүкендерге түседі, жақсы. Келе ғой. Сап-сары жапырақтар, садырап құлап жатыр атырапқа. Біреудің жанарында, біреудің табанында, сап-сары жапырақтар. Не кезік сыйлауға, өлкемізге күз келді, жемістерін жинауға шақырады біздерді. Тамаша. Жақсы. Келесі топ, арша тобына сөз береміз. Келе ғой. Асылай баста. Қоны көз кебіме қабағын түйімлеп, қауындар жемістер қалыпты жүйіліп. Келесі. Сап-сары күз сонымен келдіме, ағаштарына жапырақтар төгілді. Несебесін жинап
жатыр ел міне, ауыл маңы бұрынғыдан көңілді. Жылы жаққа тұтып болып түзеді бет, жас қызығын көрген біздің құстарда, алма ағашының күжелі бір сілкі бет, өзі келіп дәл алдыма түсті алма. Келесі. Күз, қақаман сайын, көрінген қыздың ауыл, мінезіне үйренген біздің ауыл, бұрышағын көтеріп, қырат қырдың берекесін бір сәтте бұзды дауыл, жанарында жабырқап жар жылады, жылағаны емес пе қаздың аңы, қайран жүрегім қайтқан құстың қанатынан үзілген сан сырғады. Тамаша, жақсы отырамын. Келесі. Алма алма дейсің, алмана келсем жейсің, алма айтпайды деген деме, аман жұма жейме. Жақсы. Пісті, алма пісті, жүгі пісті, қарбыз пісті, қауын пісті, қияр пісті, қауын пісті, қарбыз пісті, қандай күшті жемістердің берін жейміздер. Жақсы отырамын. Жемістердің жейміздер. Ендеше екі топтан да, бір топтан бидай, екінші топтан қаңбақ. Роліңіз. Асқар Тоқмағамбетов, бидай мен қаңбақ. Өзі қандақ болсын, онда қандай салмақ болсын. Тұрақтай алмай тегістікке, тірелі бір күн егістікке. Бидайға қаңбақтың қатты, дауыспен бұлай тіл қатты. Сен осы бидай мısın? Бидайың ақыл айтсам тыңдаймысың? Ақыл айтсақ тұрсың, осы қайтырсың? Көрмейсің, кезмейсің, жүрмейсің, не бар не жоқты да сезбейсің. Көктемде шығып, бастарың салбырап, күз болса болып, тұрғандарың маужырап. Ей қаңбақ, деді бидай қанасы сығай. Ашып айтсақ тұрысың, осы қай жүрісің? Белгілі тұрағың жоқ, бастығылы құлағың жоқ. Уф десе ұшасың, суф десе қонасың, уф десе ұшасың, қаңғырған қаңбақсың, кімге тұлға болмақсың? Біз болсақ міне жинағанымыздан, айналамыз толған ән, абыройда, жеңісте, ерлікте, барлық осы егісте. Бидайдың сөзі осымен бітті, қаңбақ жөніне езілді, дұшпен бидай ма қаңбақ па, оны өзден салмақты. Кім? Дұрысын айтқан кім балалар? Бидай. Әрине бидай. Жақсы, ана жаққа шешіп қойдым. Бидайдан не жасайды? Жақсы. Балалар, енді бірінші тапсырманы, бірінші өлең оқу тапсырмасын бәріміз бағалап жіберейік. Ендеше арша тобын, алша тобын бағалайды. Орындарынан тұрамыз. От шашу әдісі арқылы бағалайық. Қайда кеттік? Отырыңдар. Арша тобы, алша тобын бағалайды. Орындарынан тұрыңдар. Кеттік от шашу әдісімен. Жақсы. Екінші тапсырма. Екі топқа постер құрастыру. Яғни, алша тобы жемістер туралы қорғайсыңдар, арша тобы көкөніс туралы қорғайсыңдар. Ол жерде бір жеміс туралы әңгіме, көкөніс туралы бір әңгіме, бір жұмбақ және бір өлең. Түсінікті ғой, және сурет салуға берген, бірақ уақыт кететін болғандықтан
тұра қалыңдар. Мына жерде ұстайын, екі жағынан екеуін ұстап тұрасыңдар. Сәннің құрамында А дәрумені бар. Сәннің құрамы бой өсуге, көздің көрмеуіне, теріні жасатуға ықпал етеді. Сән шырыны өте пайдалы. Сондықтан да күніне бір стақан сән шырыны ішіп тұр. Өте жақсы. Енді жұмбақтарын дайындап айтамын. Кім айтады? Маржан айтады. Жұмбақ. Өсірер, тыңдалар, көшірер, қамбаға, айналар, ұрғада, айналар, нанғада. Бұл не? Бидай. Бидай ма, астық ба? Бидай. Бидай дейді. Дұрыс па? Жақсы, келесі. Түскенде салқын күз жинадық алтын тіс. Жүгері дейді, дұрыс па? Жақсы, жүгері. Олай болса жұмбақтың шешуін тапты. Енді өлеңдерін бірге айтамыз ба? Кеттік ал. 1, 2, 3 айтыңдар. Өсіреттің бойынды, дамытардың ойынды, қоянға да азық қыз, сәбіз деміз жазықсыз. Әнімен айтып деп едім. Кәне. Өсіретін бойыңды, дамытатын ойыңды, қоянға да азық қыз, сәбіз деміз жазықсыз. Жақсы, отырыңдар. Тамаша. Ал, баста. Жақсы. Алманың жаздық күздік қыстық шөптері бар. Алма ағашының өмір сүру ұзақтығы 20 жыл. Ұзындығы биіктігі 10 метр болады. 3-10 жыл аралығында жеміс береді. Алма құрамында А, В1, В2, В6, С дәрумендері бар. Алма өте пайдалы. Жұмбақтарын. Жұмбақ. Аспай піскен, қайнамай түскен бұл не? Жеміс. Жасыл ала дөңгелек, бақшада жатыр дөңгелек. Қарбыз. Жақсы. Әндерің бар ма? Айтамыз бірге. Өрік алма шие алшақ жидек жүзім піседі. Қауын қарбыз қияқ сәбіз дүкендерге түседі. Тамаша. Отырамыз. Орындарынан тұрып, қол шабақтау әдісімен бағалайды. Енді қол шабақтау әдісімен егер де өте жақсы десеңдер, 3 рет шабақтайсыздар. Орташа десеңдер 2 рет. Ал кеттік. Кеттік. 3 ба? 3. Жақсы. Арша тобы, алша тобын бағалаңдар. Өте жақсы. 3 рет. Молодец, жақсы. Келесі тапсырма, 3-ші тапсырма. Тыңдау, көру, орындау деп аталады. Қазір маған екі топтан екеуге Елдана кел. Кел, капитандар. Кел. Екі топтан екеуін келдер. Мен сендерге қалғанымыз жақсылап тыңдаңдар, қателігі болса жөндейсіңдер. Мен мәтінді айтамын, олар маған қайталап бір-бірімізге айтып береді. Түсінікті ма? Жақсылап тыңдап оқыңдар. Мен әкеммен бірге күзгі баққа бардым. Күзгі бақ қандай керемет. Үйеңкі, қайың, терек, емен ағаштарын көрдім. Арасында шыршалар да бар. Айнала алтын түске боялған. Бір рет айттым, екінші рет тыңдап ал. Мен әкеммен бірге күзгі баққа бардым. Күзгі бақтың іші қандай керемет. Қайың, емен, үйеңкі, терек ағаштарын көрдім. Арасында шыршалар да бар. Айнала алтын түске боялған. Болды, айта бер. Мен әкеммен бірге күзгі баққа бардым. Күзгі бақ қандай әдемі. Бақты қандай әдемі. Көмектесесің бе? Айтамын. Бастан айтшы өзің. Мен әкеммен бірге күзгі баққа бардым. Күзгі бақ өте
бағалаймыз. Балалар, бәріміз бірге. Оқушылар, бір-бірімізді бағалаймыз, бәріміз кеттік. Жақсы оқыңдар. Келесі екі топқа бірдей тапсырма. Алтын көз әнін орындау. Балалар, бүгінгі сабақ ұнады ма? Иә. Ұнады, иә? Бүгінгі сабақтан не түсіндіңдер? Не үйрендіңдер? Тақпақ айтуды дұрыс. Жұмбақ жасыруды үйрендік. Өлең айтуды үйрендік дұрыс. Тағы? Мына не құрастырғандар? Постер құрастыруды үйрендіңдер. Көптеген дүниені үйрендік. Көз туралы үйрендік. Және міне мына қарап отырсаңдар, мына бәрін сендер үйден жасап келдіңдер. Бұл сендердің күзгі жапырақтан жасаған аппликациялық жұмыстарын, жапсыру жұмыстарын. Бұны қазір соңында көрсетеміз. Жақсы, олай болса бүгінгі сабақты қазір бағалаймыз. SMS жолдау арқылы бағалаймыз. Егер де бүгінгі сабақ ұнады десеңдер, мынадай күліп тұрған смайликті телефонға жабыстырып жолдайсыңдар. Ал егер сабақ ұнамады деп бағаласаңдар, онда бос телефонды көтересіңдер. Түсінікті ма? Иә. Ал кеттік онда. Осы жолдап қойып жатыр. Қайда қарап жатсың? Қане. Бәріміз SMS жолдадық па? Тамаша.